Кеншілер мәдениет сарайына наурыз көркем композициясы тамашалануда қазақы бар дәстүрді бір туындыға шоғырландырған автор жақсылықтың жаршысы болған наурыз мейрамына айрықша тоқталған шағын мүсіншелердің шынайылыққа жақындығы соншалықты құдды бір қазақ ауылға тап болғандай күй кешесің үлкен киіз үй ат қолдарында музыкалық аспаптары бар ұлттық киімдегі кейіпкерлер валерий рогалевтың жасаған инсталляциясы бір жерден табылған көріністе ауылдың күнделікті өмірі қызу еңбек атқарып мал бағу жұмыстары жаңданса бір жерде балық аулау және тауға шыққан азаматтарды байқауға болады ал тарихи ескерткіштер мен концерттік шаралар мәдени өмірді бейнелейді дәл ортасында үш шаңырақ бар мұндағы тұрмыстық көріністерді бір тұтас көркемдік ұғым қазақ жерінің ұлттық дәстүрлері біріктіреді инсталляциядан олардың мерекеге қалай дайындалғанын дастархандарда қазақтың ұлттық тағамдарын көруге болады сахнада әртістер қойылымға қызу дайындал упаовканеа Ерекше туындыны орнату жұмыстарын аяқтауға бір ай уақыт кеткен шебер өз жұмысына жүзден астам бұйымдар мен ұсақ бөлшектерді пайдаланды кеншілер мәдениет сарайында наурыз көркем композициясын әркім келіп тамашалай алады бұл жұмыстар барлық дәстүрлер бойынша сақталған менің ойымша бұл жұмыс өте қиын және де бұған көптеген уақыт бөлінуі керек мен осындай адамдармен таңғаламын өйткені олар шынында да бұған уақытын бөледі солайша біздің қарағанды қалам, қаламызды атақ, атағын шығарады қарағандылықтар мен қала қонақтарына осындай шағын сыйлықты валерий рогалев жасап шыққан бірегей инсталляция басты ұлттық мереке наурызға дейін көрермен назарына қойылады шағын қазақтың ауылын жерлестеріміз көріп тамашалай алады айдын тонтайтегі шалқар алтынбеков николай Шевелев, бесінші